Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы – функция үлгілері, құрамдық функциялардың үлгілері. Дәрістің мақсаты – функция үлгілерін, құрамдық функциялардың үлгілерін қарастыру. Үлгі кейбір әдебиеттерде шаблон деп те айтылады. Функциялардың көмегімен типті параметр ретінде беру арқылы алгоритмді ол жұмыс істейтін нақты мәлімет типтерінен бөліп алуға болады. Кластардың шаблондары осыған ұқсас мүмкіндіктерді қамтамасыз ете отырып параметрленген кластарды құруға мүмкіндік береді. Көптеген алгоритмдер өздері жұмыс істейтін мәліметтер типтеріне тәуелді болмайды. Мұндай кездерде алгоритмді мәліметтердің әртүрлі типтер үшін қолдануға болатындай етіп параметрлер енгізуге талпыну табиғи ұмтылыс. Бұл мәселені шешудің бірінші жолы тип туралы ақпаратты параметр ретінде беру. Қосымша параметр қолдану қосымша код генерациялау қажеттігін білдіреді. Әсіресе рекурсивті шақырулар және ішкі циклдердегі шақырулар кезінде бұл программаның тиімділігін төмендетеді. Оның үстіне типтерді бақылау мүмкіндігі де болмайды. Осының басқа шешімі ретінде мәліметтердің әртүрлі типтермен жұмыс істеу үшін бірнеше асыра жүктелген функцияларды қолдануға болады. Бірақ мұндай программада логикасы бойынша бірдей бірнеше функция пайда болады. Және әрбір жаңа тип үшін жаңа функция енгізу қажеттігі туады. Үлгі C++ тіліндегі ең күрделі және қуатты құралдардың бірі. Ол бастапқы C++ сипаттамасына енбеді және бірнеше жыл бұрын ғана C++-та программалаудың ажырамас бөлігі болды. Шаблондар программалаудың ең қиын мақсаттарының біріне қол жеткізуге мүмкіндік береді. Яғни көп рет қайталанатын кодты жасауға. Функциялар шаблондары және кластардың шаблондары болады. Функциялар шаблондарының көмегімен әртүрлі типтегі мәліметтер үшін қолданылатын алгоритмді анықтауға болады. Ал белгілі бір мәліметтер типі функцияға компиляция кезінде параметр ретінде беріледі. Компилятор берілген типке сәйкес келетін дұрыс кодты автоматты түрде генерациялайды. Осылайша, автоматты түрде өзін-өзі асыра жүктейтін және параметрлеумен байланысты қосымша шығындар жоқ функция құрылады. Үлгілерді қолдана отырып, жалпыланған функциялар мен кластар құруға болады. Жалпыланған функцияда немесе класта ол өңдейтін деректер типі параметр ретінде орнатылады. Сонымен бір функцияны немесе класты әртүрлі деректер типтері үшін нақты нұсқаларын ұсынбай-ақ пайдалануға болады. Жалпыланған функция әртүрлі типтегі деректерге қолдануға арналған операциялардың жалпы жиынтығын анықтайды. Функциямен өңделген деректер типі оған параметр ретінде беріледі. Жалпыланған функцияны қолдана отырып, деректердің кең диапазонына бірыңғай жалпы процедураны қолдануға болады. Жалпыланған функция template кілт сөзі арқылы жасалады. Template сөзінің әдеттегі мағынасы оны C++ тілінде қолдану мақсатын дәл көрсетеді. Бұл кілт сөз функциямен орындалатын әрекеттерді сипаттайтын шаблон жасау үшін қолданылады. Компиляторға параметрдің берілген мәніне сәйкес жетіспейтін бөлшектерді толықтыру ғана қалады. Үлгі функциясын анықтаудың жалпы форматы келесі түрде болады. Template және класс типі тақырыбы параметрлер тізімі беріледі. Осы функцияның тұлғасы беріледі.
Ондағы тытайып сөзінің орнына кез келген атау қолданылуы мүмкін. Жалпы жағдайда функция шаблонында бірнеше параметр болуы мүмкін. Олардың әрқайсысы тип қана емес, қарапайым айнымалы болуы да ықтимал. Мысалға алатын болсақ, А, Б, И деген үш параметрі бар. Темплейт хабарлауда жалпыланған типті орнату үшін дәстүр бойынша класс кілт сөзі қолданылады. Сол сияқты тип нейм кілт сөзінде қолдануға болады. Келесі мысалда жалпыланған функция жасалады. Ол шақырылған кезінде қолданылатын екі айнымалысының мәндерін өзара ауыстырады. Айнымалылардың мәндерін айырбастаудың жалпы процесі олардың типіне байланысты емес болғандықтан ол жалпыланған функцияны құруға тамаша үміткер болып табылады. Мысалға мына жерде міне екі мәнді алмастыру. А мен бұның мәндерін. И мен жи үшін беріледі, яғни бүтін сандарды алмастыру жүргізіледі, одан кейін нақты сандарды алмастыру жүргізіледі, одан кейін символдық мәліметтерді алмастыру жүргізіледі. Соған сәйкес swap erg функциясы үш рет шақырылады. Және алмастырулар жасағаннан кейінгі нәтижелер шығарылады. Программаның орындалу нәтижесі мына жерде көріп отырғанымыздай болады. Мысалы таңдау әдісімен кез келген типтегі n элементтен тұратын жиынды түсіріп тұратын функцияны шаблон ретінде мына түрде беруге болады. Бұл жерде имин деген қосымша параметр бар. Осы минимум арқылы индексі белгіленіп алынып, массивтің сосын элементтері алмастырылады. Темплейт нұсқауларында үтірмен бөлінген элементтер тізімін қолдана отырып, бірнеше жалпыланған деректер типтерін анықтауға болады. Мысалы, келесі программада екі жалпыланған типі бар шаблон функциясы жасалады. Тип 1, тип 2 деген екі типі бар. Сонымен мұнда он және привет деген сөз, сосын 0.23 және 10. Нәтижесі мына суретте көріп отырғанымыздай болады. Шаблон функцияны қолданушы анықтайтын мәліметтер типіне пайдалану үшін функцияда қолданылатын осы тип үшін анықталған операцияларды асыра жүктеу қажет болады. Қарапайым функциялар сияқты функциялардың шаблондары да шаблондар көмегімен немесе қарапайым функциялар арқылы асыра жүктелуі мүмкін. Жеке параметрлер мен типтер үшін функция шаблонының специализациясы арқылы арнайы өңдеуді енгізуге болады. Жалпыланған функцияның қолмен асыра жүктелген нұсқасы айқын специализация деп аталады. Жалпыланған функция қажет болған жағдайда өзінің асыра жүктелгеніне қарамастан мұны айқын түрде жасауға болады. Ресми түрде бұл процесс айқын специализация деп аталады. Асыра жүктелу кезінде жалпыланған функция осы нақты нұсқаның пайдасына қайта анықталады. Мысалы, осы тақырыптағы мына бірінші мысалдың қайта өңделген нұсқасы болып табылатын мына программаны қарастыруға болады. Бұл жерде swap-arch шаблондық функция енді осыны қайтадан int параметрлер үшін қолданамыз. Және үш рет шақырылады. Бұл swap-arch функциясы. Және
алмастыру жасағаннан кейінгі мәндерді шығару. Нәтижесінде мынандай болып шығады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.